мәселе мақылмен емес, ақылмен шешіледі. Елдің мұңын мінбердегілерге жеткізу үшін сенбінің кешінде Қазақстанның бас арнасында тікелей эфирде жолықтық сізбен. 300-нің арасын үтір ғана бөліп тұрған қазақ елі. Ассалаумағалейкум. Нысыпым Нартай, әкем Аталбай. Бүгінгі мәселе мынадай. Тас жолға шығып, табытпен оралғандардың саны неге азаймайды бізде? Гастарбайтерлерді жүксалғышқа тиеп алып, заңсыз тасыйтын автобустарға тосқауыл болуы тиіс тәртіп сақшылары айға қарап, ақша санап жүрме. Айтамыз. Қала ішінде жарысып, елдің есін шығаратын автобустар қашан айылын жияды? Жанталасып жүріп, адамды басып, асығып жүріп, аялдамаларды қағып, қирататын қоғамдық көліктерге қой дейтін құқық қорғау орындары не бітіріп жүр өзі? Апат болмайынша елдің ескертпесін, естімейтін шенділер құлақтарын немен тығындап қояды? Көрсетеміз. Бүгінгі жол, бұрынғы жол. Неге біздің тақтайдай болуы тиіс тас жолдарымыз жыл өтпей тас-талқан болып үгіліп қалады? Жолға бөлінген ақшаны жолдан жейтін кімдер? Айтамыз. Аңдатпадағы айтамыз, көрсетеміз деген ащы даусым айшылық алыс жерлерге кетті білем. Бүгінгі майшаммен қаралатын мәселеге басымен жауаптылардың мазасы кетті білем. Қалай десек те, тас жол қазір тілсіз жауға айналды. Тірі жандарды шетінен жалмап жатыр. Оның ішінде Қазақстан жол көлік оқиғасынан азаматтары ең көп қаза табатын елдердің алғашқы сапында тұр. Ендеше тас жолға шығып, тасталқан болған тағдырларды қайталамау үшін нені білу керек? Біздің қауіпсіздігімізге жауаптылар бізден нені жасырып келді? Қылдан нәзік, қылыштан өткір тілі бар тілшілеріміз қазір айтады. Мәселе әдеттегідей тікелей эфирде. Астана уақыты дәл қазір 20:02. Қазақта жолаушыны жол сынайды деген бар. Өкінішке орай, соңғы жылдары осы сынақтың құны тым қымбатқа соғып тұр біз үшін. Жаң болған ғой деймін, машина аз ғой мен жақтың. Ескі автобус ба. 2018 жылдың қаңтарындағы қаралы оқиға бұл. Шымкент-Самара тас жолының 1068 шақырымында кенеттен өртенген екі қабатты автобустың ішінде 52 адам тірілей жанып кетті. Қазақстандық екі жүргізуші мен үш жолаушы ғана жалаңдаған жалыннан жан сақтап үлгерді. Артынша өртеніп кеткен 52 марқұм мен тірі қалған үш адамның Өзбекстан азаматтары екені белгілі болды. Бейне жазбадағы көп кісілік көліктің жүргізушісі мұның оңтүстіктен шыққан автобус екенін тап басып айтты ғой. Балықшы балықшыны алыстан таниды деген осы. Өйткені өзбек пен қырғыз еліне шекаралас облыстардан заңсыз гастарбайтерлердің өтетіні, автобустардың жүк салғышына тиеліп шекарасып кететіні әлімсақтан белгілі. Өйткені жалған құжатпен арзан жұмыс қолы болып келетін, тәртіп сақшыларына ұсталып қалса мәселенің шешілетініне сенетін болды олар. Әйтпесе осы 52 адам өртеніп кеткен автобустың өзін жол бойы бірде-бір бекет тексермеді дегенге сену қиын. Тақырыпты тамыршыдай тап басқан тілшіміз қазір сізбен біз бүгінге дейін білмей келген талай қылмыстық құпияны ашат, сәл күтіңіздер. Апатқа айыптыны айналадан немесе айдаладан іздеп ашына да қайын. Тәртіп бұзғаннан тыйын алып қоя береді. Шетінен парақор деп жол сақшыларында жер жебіріне жеткен жұрт көп. Расында ақша көрсе полицей жолдан таяма жоқ па? Талайының құрықталғанына қарағанда теңгенің буы бұларды да ақылынан адастыратын болса керек. Бірақ ала таяғынан айырылған сақшыларды таяқтарда таяқтың екі ұшы барын ұмытпаған абзал. Ақын Жандарбектің тоқтамайсың тигенше тасқа басың, жылдамдықты асырып мастанасың. Бұл дүниеде мінетін көлігіңіз о дүниеге жеткізіп тастамасын дегені осылар арнап айтылған. Тас жолда желігіп жүріп тасталқан болғандардың саны тым көп бізде. Ресми мәлімет бойынша 2017 жылы Қазақстанда 17019 жол апаты орын алып 2086 адам қаза тауыпты. Бұл біздің елдегі жауапты орындардың берген ресми ақпараты. Алайда Біріккен Ұлттар Ұйымы Қазақ жерінде жылына 3000 адам жол апатынан көз жұмады, 30000 адам жарақат алады деп жазды. Айырмашылығына да Біріккен Ұлттар Ұйымы апат болған уақытта қаза тапқандарды ғана емес, жарақат алып кейін ауруханада көз жұмғандарды да санап қалады. Нәтижесінде Қазақстан тымыды елдерінің ішінде тас жолда дейміз үлгендердің саны жағынан алғашқы сапқа шыға келеді. Сорақсы сол, Ауған соғысы кезінде жылына орта есеппен 1400 адам оққа шыққан екен. Ал бізде айдың күннің аманында тас жолдағы трагедиядан жылына
3 мыңға жуық отандасымыз көз жұмып жатыр. Жолаушының азығы жолда деуші еді қазақ. Қазір жолаушының ажалы да жолда дегенді айтуға мәжбүрміз. Жеңіл көлікті былай қойғанда қала арасында салонына адамды толтырып алып, жын қуғандай құйғытатын автобустар қаптады. Соның бірімен Сәбит Әлдебай кеткен еді, шүкір аман есен оралды, енді көрген білгенін айтсын. Бір жол бар жақында болса алыс, бір жол бар алыста болса жақын. Желіп жүріп жер шалған жиренше шешенің сөзі 21-ші ғасырда да маңызын жоймады. Айшылық алыс жолға ұшақпен ұшуға қаржысы, пойызбен жүруге билеті болмаған жұрт автобуспен сапарлайды. Міне Астана Қызылорда бағытында қоғамдық көлікпен жолға шықтық. Қазір жолаушыларға жалпы қандай сервистік қолдау көрсетілген? Жолшыбай біліп көрейік. Автобусқа мінген азаматтар жолдағы жасалған жағдайдан бұрын діттеген жеріне ертерек жетуді ойлайды. Өйткені жол жүргенде жолаушыларға сервистік қызмет көрсетеді деудің өзі артық. Көненің көзіндей болған көліктердің ішінде шаң толған, шашылған қоқысқа шалынып қалуың әбден мүмкін. Амал жоқ, билет жоқ болғаннан кейін осы автобусқа алдық. Бүйрегіміз соққысады ғой почти. Амал жоқ, ән жетсек болды деп кетіп жатырмыз. Шұрық тесік техниканың ішінде түн баласы ұйықтау мүмкін емес. Азынаған желмен алысқандардың азанға дейін айтары көбейді. Мен өзім ең қатты оңған адамдардың қатарынан болдым. Өйткені 47-ші орны алдында дәл терезе жақта, артқы есікте. Бұл жерде есіктен ұратын суық, тіпті даланың суығымен бірдей деп айтса болады. Жағдай жасалды деп айта алмаймын бұл автобустарда. Жолаушыларға өте қиын жүру. Бұл жерге көрпе төсегіңді алып мінбесең, бұланша киіміңмен түсіп қаласың. Астанадан Қызылорда қаласына дейінгі 1200 шақырым жолдың басым бөлігі бүлінген. Жүргізушілер техника күнде бұзылатынын айтады. Жолды жөндемей автобусты жаңалаудың пайдасы шамалы деп ақталды. Есік қой жаңа машина кім салды жаңа? Шашып қалды. Енді біраз суға қиымыз, не аламыз жүріп жатырмыз. Общасында жеп қоямыз. Шақырмыз деп жатырмыз. Биыл бас прокуратура өкілдері еліміздегі қалааралық автобустардың 1/3 бөлігі техникалық тексерістен өтпегенін анықтады. 2,5 мыңнан астам заң бұзушылық тіркелген. Мәселен, оңтүстік Қазақстан мен Қызылорда облыстарында 125 тасымалдаушы техникалық жарамдылықтың жалған құжатын пайдаланып келген. Осындай олқылықтар қайғылы оқиғалардың жиі қайталануына себеп болады. Республикалық маңызды жолдарда 2018 жылдың 4 айында 500-ден астам жол көлік оқиғасы орын алып, онда 187 адам қаза болып, 900-ға жуық адам әртүрлі дене жарақатын алған. Айта кететін жағдай, барлық жол көлік оқиғаларының 95% жүргізушілердің жол жүрісі қағидаларын сақтамауынан болады. Тағы бір түйткіл, тасымалдаушы кәсіпкерлер жол бойындағы тәртіпсіздіктердің кесірінен қайғылы оқиғалар жиі орын алатынын жасырмады. Бәсекелестер бұзақылыққа барып, жүйткіп келе жатқан автобустарға тас атады екен. Автобустардың алдынан шығып, лау бойын сындырады. Ол адамның өмірін ойлау керек. Оның ішінде 50 адам келе жатыр. Сол ұрған тастары, если водительге тиетін болса, ол жерде 50 адам қайтыс болады. Оның артын не болатынын білмейміз біз. Еліміздің ірі мегаполисі Алматыда заңды саналатын 2 автобекет бар. Алайда қара базарлардың қапталында заңсыз жұмыс істейтін бекеттер тіптен көп. Бет-бетімен адам жинап тасымалдайтын тұрақтарға тоқтау салатын ешкім болмай тұр. Бұл базарларда ешкімді ешкім тексермейді. Водитель іші балды ма, былай айтқан кезде оның давлениесі өлшенбейді. Негіз бұл үлкен мәселе. Қала аралық автобустарды бір жүйеге қою үшін шығатын жері мен кіретін жерін реттеуіміз керек. Билет бағасы да сан алуан. Келісім шартта тасымалдаудың параметрлеріне сай кәсіпкер бағаны өзі белгілейді. Соның себебінен тариф бағасы сервиске сай болмай шығады. Заңнамада нақты пайыздық мөлшер қаралмаған. Мысалы тасымалдаушы мен автовокзал қызмет көрсетуші субъектінің арасында қанша болу керек деген бар, тек келісім шарт жүзінде ғана деген. Жолаушылар билет алғанда жолақы құнына үстеме қосылатынына наразы. Қай кассаға бармасын, барлық жерлерде комиссиялық алым бар. 7500-ге алдым, 375 теңге комиссияны салдым. Бүкіл комиссия бәрі балдардан, бәрі осы бүкіл касса, бүкіл осы автовокзалда адамдардың бәрі комиссияны төлеп. Алдын ала алған үшін 200 теңге не үшін алады? Ол сол маған түсініксіз. Мысалы біз жолақысы, мысалы самолетке ұшамыз, пойызбен жүреміз. Енді жолақысы алдын ала алсаңыз, мынау төмен түсу керек. Ал бұл жерде мынау жоғары береді. Ал жолға шықпайтын болып билетті кейін қайтаратын болсаңыз, қалтаңыздан қағыласыз.
билетті қайта өткізгеніңіз үшін кассалар кеткен қаржыңыздан 10%-дан бастап 30%-ға дейін қағып алады. Айтып отырмын ғой, заң жүзінде реттелмеген де, ол нақты регламент көрсетілмеген, содан кейін сол әртүрлі бағаны қойып отқан. Енді 30% енді сенатор өте көп. Міне Қызылордадан Астанаға кері қайтадан жолға шықтық. Қазір барлық жолаушылар орындарына отырды, тек қана бір қыз баласы тұрып келе жатыр екен. Не де болса орын берейік енді. Келіңіз отырыңыз. Орын бергеніме өкініп қалмасам да аяғым шаршап баратыр. Қазір мен орын берген қарындасымыз 260 шақырымнан кейін түсе деген, оған дейін осылай шыдауға тура келеді. Қалааралық автобустың іші лық толы болса да жүргізуші адам алуды айып санамады. Өйткені сапарда жүргенде бір-біріне көмек қолын созу жазылмаған заңдылық дейді. Любойына сұрамыз, ақша алмаймыз оларда мысалы. Суын салады олар мысалы. Тамағын салады, продукты сұрады күндейді ішеді. Ала кетеміз мысалы, багажымызға салып. Ақыры жүріміз осы екі ортада. Машина бұзылған жағдайда, не қалған жағдайда, есігін алда қойып кетеміз мысалы. Олар да қарасат бізге, бізде қарасамыз осындайда. Елімізде соңғы 2 жылда заңсыз тасымалдаушылардың қатысуымен 600-ге тарта жол көлік оқиғасы орын алды. 2014 жылдан бастап жол қозғалысы туралы заң полиция қызметкерлеріне көлік құралдарын себепсіз тоқтатуға тыйым салған. Біз де жол бойында жолаушылар автобусын тоқтатып, құжаттарын тексерген тәртіп сақшыларын кездестірмедік. Сондықтан қоғамдық көліктерді үнемі бақылауда ұстайтын арнайы мемлекеттік орындардың құрылуы кезек күттірмейтін мәселе. Сәбит Әлдебай, Азамат Кәкенов, мәселе. Сәбиттің сюжеті көптің көп нәрсеге көзін ашты. Қалааралық автобустардың кемшілігін, трассадағы трагедиялардың түпкі себебін тәптіштеп түсіндірді. Енді желігіп қала ішінде қалай болса солай жүретін қоғамдық көліктерге тоқталайық. Осыдан тура 6 жыл бұрын Астанада 25 тонна жүк көтере алатын кранның бұрылыста жолаушылар автобусын талқандағанын естігенде елдің есекеу түсі төртеу болды. Тал түстегі сол апатта 4 адамның көз жұмғанын білгенде айтарға уәж болмады. Өкініші сол, салонына адамды толтырып тиеп алып, қала ішінде құйғытып жүретін автобус апаттары тым жиілеп кетті. Бір-бірімен секунд үшін таласып соғылып жатқандары өз алдына. Одан бөлек аялдамаларды қиратып жазықсыз жұртты майып қылғандары қаншама. Ол аздай, жүргіншілер жолағындағы жұртты таптап өтердей ызғытатындары бар. Сәуірдің ортасында Алматыда болған жол апаты естеріңізде шығар. Бағдаршамның қызыл түсін елемеген автобус жолдан өтіп бара жатқан 24 жасар бойжеткенді басып кеткен еді. Азаматша сол жерде жан тәсілім етті. 5%-ға көбейсе жалақымыз 5 теңгеге өседі жолақымыз демекші. Жыл сайын жол жүру уақысын өсіргенмен қауіпсіздікке ат үсті қарап, қала ішінде қағынып жүретін қоғамдық көліктерді Гүлжазира Ғалиқызы іреп салды. Көрейік. Дәл осы қиылыс дәл осындай автобус еді. 2012 жылдың жазында кранмен қақтығысқан нөмірі 36 жолаушылар көлігінің ішінде жаңылма шапада болған. Мына жақтан автобус келе жатты, кран мына жақтан шықты. Дұрыс өтісті болды. Одан кейін мен құладым. Менің үстімде әйелдер құлады ма білмеймін. Бір секунд, бір минуттың ішінде мен ойлаймын, өзім келіп айғай салдым, болсындар деп. Сонда жігіттер айтты: "Апа, тұра тұрыңыз. Сіздің үстінде қайтыс болған кісілерді алайық, содан кейін сізді көтереміз" деп. 6 жыл өтсе де сол апаттың азабын апамыз әлі тартып жүр. Сынған қолы көтертпейді. Қатты соққыдан басы айналып жиі ауырады. Ең сорақысы, өлмесе де өлімші боп 13 күн ауруханада жатып зардап шексе де сотқа куәгер ретінде ғана шақырылып, өтемақыдан да қағылған. Сонда бізге түк төлеген жоқ мінекей. Не больницаға нервопатолог, психиатр, жүгімі келген жоқ. Они должны были бізге келіп, болысып. 4 адамның өмірін қиып, 10-нан астам адамды опат қыла жаздаған кран жүргізушісі 8 жылға қамалды. Автобус жүргізушісі 5 жылға шарт мерзімге сотталды. Қоғамдық көлік пен кранның апатынан соң тиісті органдар шара қолданып, мұндай сорақылыққа жол бермес дебек. Өкінішке орай 2014 жылы осындай оқиға тағы қайталанды. 10 шақты адам аурухана төсегіне таңылды. Көз жұмғандар жоқ. Жыл сайын көлік апатына ұшырап, жол үстінде жан тәсілім етіп жатқандардың санын естіп шошыдық. Алысқа бармай-ақ соңғы 4 айдың өзінде 4000-нан аса жол көлік оқиғасы болып, 450 адам бақиғаттаныпты.
Оның ішінде автобустармен орын алған жол көлік оқиғаларының саны 185 болса, 10 адам қаза болып, онда 260-тан астам адам әртүрлі дене жарақатын алған. Жыл сайын абайлаңыз жолаушы, абайлаңыз жаяу жүруші сынды шаралардың өтетіні рас, алайда бізге шара емес, сана керек. Мысалы міне, сипағанды білмейтін сиырдың өзі көліктің астына түспес үшін арнайы жолақпен өтуді біледі. Нақты ақпарат. Жол апатына ұшырайтындардың көбі әйелдер емес, ерлер екен. Сақтандыру ұйымдарының есебі осындай. Жас мөлшеріне қарай сараласақ, жол апатына тап болатындардың 37% 24 пен 33 жас аралығындағы ер жігіттер. 26% 44 пен 53 жас аралығындағы азаматтар. 19% 18 пен 23 жас аралығындағы жастар болса, 8% 34 пен 43 жас аралығындағы азаматтар. 7% 54 пен 63 жас аралығындағы, 3% 64-тен асқан жігіт ағалар екен. Нәтижесінде егделердің жолдағы жауапкершілігі желіккен жастардан әлде қайда жоғары. Менің жеке өз ойым, автобус жүргізушіге сәл егделі жастағы адамдар, сәл үлкендеу есін тоқтатып, ақылын тоқтатып, біраз сабырлықпен айдатын адамдарды алу керек. Қоғамдық көліктердің қызмет көрсету сапасын бақылау үшін қазір біз кезгерген автобусқа мінеміз. 70-ші бағыттағы автобус 5 минуттан кейін келеді дейді. Қазір уақытымызды қарайық, 5 минутта келе ме, келмей ме, күтейік. Бұл арадан базар жаққа баратын жалғыз бағыт болған соң сыры мәлім. Іші сырты шаң-шаң шағын автобус шиқылдап келіп тоқтайды деп сынауға дайын тұрғам. Сөйтсем, жаңарған жарқыраған автобус келіп тұр. Сасқанымнан сағатқа қарауды да ұмытыппын. Әдеттегідей адам көп, менен басқаның бәрі электронды жолақы төлеу жүйесіне көшіп кеткен секілді көрінді. Оның тиімділігі ол көлеңке экономикадан шығу. Өткені кондуктордың көбісі жаңағы билет сатпай, немесе билет сатып қайтадан алады, ол билетті қайтадан сатады. Сондай кішкентай бір ұрлық. Оғанда шыдам керек. Не бір жүйкесі тосып кеткен адамдар болады. Бетінде кондуктор деген маскың бар, болды. Біреудің артық сөзі саған не айтады деп ойлайды, өтіп кетеді. Астанада соңғы 4 айдың өзінде қоғамдық көлік қатысуымен 594 жол көлік оқиғасы болыпты. 49 адам жазым болып жатқан. Ал жолаушылар автобусқа мінгенде нені ескеру керек? Өзін қалай ұстау керек? Қалай тұру керек? Соны түсіндіріп кетіңізші. Автобус салонында құлау жағдайлары көбейіп кетті. Ең бірінші жолаушы өз қауіпсіздігін өзі қамтамасыз ету үшін басқа нәрсе алаңдап отырады, телефон шұқылап отырады, қарап отырады. Мына арнайы ұстайтын бәрі қарастырылған бұл автобуста. Сол қарастырылған жағдайда өз-өзін қауіпсіздігін ұстап тұру керек. Қоғамдық көлікке күнде мінетін Камиля апамыз автобустардың өзара жарысатынына жиі куә болады. Сонда мен ұққаным артындағы келе жатқан өздерінің келесі нөмірдегі автобус па, шоферларым екен, біреулері қайта-қайта звондады. Сен кісі алып қоясың, сен кісі алып қоясың. Сондықтан бұлар бір-біріне кешігіп қалған кезде аварияны бір-біріне өздері жасатады. 15 минут, 17 минут сіз автобустар келе қоймайды. Әсіресе жұмыс уақытында көп кешігеміз. Әрине, адам енді көбі мысалы баратын жеріне 45 минут тосқаннан кейін адам жиналып қалады келесі остановкаға келгенше. Таяу жылдары Астанада қоғамдық көліктің жаңа түрі пайда болады. Ол жеңіл рельсті транспорт. Әуежай мен нұрлы жол вокзалы аралығына қатынайтын жаңа көлік сағатына 80 шақырым жылдамдықпен зулағанда тәулігіне 150 мың адамды таси алады. Сол аралықта 22-де 4 шақырым өзінің ұзындығы. 18 жағы станцияларымыз бар, бекеттері. Сол жерде бәрі жеңілдендірілген. Ешқандай жағы жолаушыларға кедергі болмайды. Мысалы, тепшекпен көтерілу керек, немесе ондай жоқ, эскалатормен көтеріледі, сонан кейін лифтілермен көтеріледі. Жеңіл рельсті көлікке бір мезгілде 650 адам мінеді. Қауіпсіз, жылдам әрі ыңғайлы дейді мамандар. Ең бастысы қоғамдық көліктің жетіспеушілігін жойып, көшедегі кептелісті сейілтіп, жолаушылардың мертігу көрсеткішінің кемуіне әсер етеді деп сенейік. Әйтпесе, автобус тақымдаған жауапсыз жүргізушілердің асыққан ісінен жазым боп жатқандар көп. Бағдаршамды елемей, жолаушылар жолағына тоқтамай құйғытып өте салады көбісі. Салдарынан қалада қалай болса солай жүрген автобусты мына бейне жазбадағыдай қанша аластаса да апаттан аман алып қала алмайды. Гүлжазира Ғалиқызы, Азамат Кәкенов, мәселе. Гүлжазираның сюжетінен соң кемшілікті көрсе де көрмегендей отыра беретін шенділердің тірлігіндегі сірескен тоңның көбесі сөгіледі деп сенейік. Енді біздегі
тақтайдай болуы тиіс жаңа тас жолдардың неге жыл өтпей тас талқаны шығатыны туралы сөйлесейік. Жандарбек Бұлғақов айтыста былай деп еді. Бүйрегіңді түсірер жолдарменен жүре алмай жұмысыңнан қалысасың. Қыстыгүні амалсыз жолда батып көліктің астын қазып алысасың. Амал жоқ, аузы мұрны толып тұрған автобусқа жармасып жабысасың. Ардақты атқа мінер ағаларым ауыл үшін қашан ат салысасың. Қаланың іші әдемі болғанымен сыртында қасіретпен табысасың. 17 километр ұзап шықсаң, 17-ші ғасырмен қауышасың. Алып қосар жоқ, сыннан нәтиже шығаратын уақыт жетті. Бірақ алты құрлықтағы тас жолдарды алақандағыдай білетіндер қазақ жеріндегі трассалардың әлі күн шұрық тесік екенін айтады. 2017 жылы Global Competitiveness Index-тің жасаған рейтингінде Қазақстан автокөлік жолдарының сапасы жөнінен 137 елдің ішінде 115-ші орынға тұрақтапты. Осы тізімде біздің алдымызға шыққан мемлекеттерді көргенде кірерге тесік таппайсың. Мәселен, Моңғолия 102-ші орында, Гондурас 81-ші орында, Африкадағы Руанда 32-ші орында, Намибия 31-ші орында. Мүмкін біздің шенеуніктер аз да болса ұялар. Қайталап айтайын, тас жолдың сапасы жағынан Қазақстан 137 елдің ішінде 115-ші болып тұр. Неге? Жолға бөлінген бюджет жайлы ән. Сырымды айтсам жасырмай, бөлінген ақша осындай. Бірақ та жолға кетеді бір тамшы көздің жасындай. Бұл әзілге күлмейсің, жылағың келеді. Неге бюджеттің ақшасына қол салуды білгендер тегіс жол салуды білмейдіреп ашынасың еріксіз. Сараптамаға сүйенсек, Қазақстанда бір шақырым жолды салуға орта есеппен 3,7 миллион доллар жұмсалады екен. Тенгенің тілімен айтсақ, 1 миллион 216 миллион 745 мың тенге. Салыстырсақ, Америка Құрама Штаттарында бір шақырым жолды төсеуге 2,4 миллион доллар кетеді. Испанияда 1,6 миллион доллар жұмсалады. Қытайда бір шақырым жолға 1,2 миллион доллар жұмсалады екен. Біздікі бұлардан әлде қайда қымбат, бірақ тас жолдарымыздың сапасы жоғары деп айтуға аузын бармайды. Шүкір, мемлекет қыруар ақша беріп тұр, ел түзу жолмен жүйткісін деп. Бірақ неге бізде сапамен баға сәйкес келмейді? 1960 жылы біздің ауылда бір апай бала көтеріпті. 60 жылы көп адам көтерді, именно сол кісі қызық болғанда. Бала көтергенде жерік болған кезде смала жегісі келген ғой. Сонда ауылдың бүкіл әйелі айтты, әй, смала же деген ғой. Жеріңді қандырып ал, жеп алсайш, не істеп тұрсың деген апа жемепті. Кір ол, шаң, лас, мен жеркенем деп жемеген, сөйтіп не істейді? Бала дүниеге келеді, оқу оқиды, жұмыс істейді, үлкен жерде бастық болады. Сөйтіп үкіметтің сал деп берген асфальтын салмай, жеп болған ғой ана бала, көрдіңіздер ме? Жерігіне қанбаған балдар дейді да ондайларды. Зілі бар әзіл. Жолға жерігі басылмаған талай жауапты өзін таныған шығар бұдан. Хош, қазір әлемнің озық елдері тас жолға жұмсалатын қаржыны үнемдеудің түрлі амалын қарастыруда. Мына біздегідей ауыр қоспаларды қосып, қыруар затты рәсуа қылмай, ақшаны миллиардтап шашпай, мынадай кәдімгі пластик қалдықтардан жол төсеніштерін жасауды бастады. Бұл әзірге Еуроодақ елдерінде сыналып жатыр. Сыннан өтсе қолданысқа енеді. Ғажап. Ал бізге әзірге осы қолда бар технологияны жаратып, жұмсалатын ақшаны азайтсақ та жетістік. Тақырып тізгіні Еркін Съезұлында. Бүгінде айта-айта ауыр, жаза-жаза жауыр болған жайттың бірі жол. Соңғы 15 жылдың бедерінде қазынадан қыруар қаражат бөлініп, 10 шақырым жол төселіпті. Әйткенмен әлі де болса бұл салада шешімін таппаған мәселелер шаш етектен. Сол асфальттың құрамы госстандартқа сәйкес болса, сол жыл жол тұрушы еді ғой. Жылда жыртық жамайды. Ямышный ремонт дейді. Қайта бұзылады, қайта жөндейді. Ол енді былай айтқанда
Соска без конца сора береді, ақшан қазынан сора береді. Ал өкініштісі, біздегі жаңа деген жолдардың да ғұмыры тым қысқа. Тақтайдай тегіс, айнадай асфальттың көп өтпей жыларман күйге түсетініне етіміз үйренді. Шұрық тесік жол шаңы шыққан көшелер көп өңірге тән көрініс. Экс-депутат қоғам белсендісі Тәңірберген Бердоңғаров біздегі тас жолдың тез тозуына кінәлі климат дейді. В Казахстане резко континентальный климат. Қазақстанның ауа райы шұғыл континентті, жазда аптап ыстық, қыста қатты суық. Мұндай климат бізден басқа Еуропа не Африкада жоқ. Егер барлық жерде жақсы жол болғанын қаласаңыз, бұл салаға үлкен қаржы салу керек. Бірақ біздің салық төлеушілер әзірге бұған дайын емес. Басқасын былай қойғанда, бас қаланың өзінде жолдың жайы көңіл көншітпей тұр. Қармен бірге асфальт та еріп кетті деп әзілдеседі жол азабын тартқан жүргізушілер. Мына лесі зауытқа барып көріңдер. На шет жақта Көктал, Силикатный дейді, Сомаңай Сараковой дейді, көшелерін көріңдірші, жүретін жол жоқ. Осыдан соң біздікілердің барлығы жолға жерік па дерсің, жолдың құрамында болу керек деген битум биосинтетика тіпті қарамайдың өзін үнемдеуге тұрсат. Кей жолдардың не қабыспай, не жабыспай, шашылып қалатындығының себебі де сол. Ал еліміздегі жолға жауапты ең ірі компанияның білдей басқарма басшысы жолды саларда қатал қадағаланып, сарапшылар сүзгісінен өтеді деп сендірді. 5 деңгейлі сапа қадағалау. Қазіргі кезде шағын эксперимент жасап көрмекшіміз. Жалпы жұртшылықтың біздегі жолға көңілі толама. Бүгін мына түрлі түсті қағаздың көмегімен көпшілік бағасын беріп, сапасын саралайтын болады. Жалпы еліміздегі жолға көңіліңіз толама. Егер толатын болса, мына қорапқа иә деп бір қағазды алып салсаңыз болады. Толмаса жоқ деген ма? Қазақстандағы жолдарға ма? Иә, жолдағы ма? Жоқ, Қазақстандағы жалпы. Аха, рахмет. Жол жайын айтсам жасырмай, көптің пікірі осындай. Міне, тіпті санапта керегі жоқ, нәтиже тайға таңба басқандай көрініп тұр. Көлік жүргізушілері әлі алдағы 3 жылда жол азабынан құтылмайды. Әбден тозығы жетіп, тесіліп қалған трассаларды жөндеу тек 2021 жылға аяқталмақ. Дегенмен шаруа кезең-кезеңімен атқарылуда дейді жауапты шенеунік. Астанадан шықсаңыз Алматыға барсаңыз да жаңа жол. Астанадан шықсаңыз Қостанайға барсаңыз да жаңа жол. Петропавлға, Көкшетауға барсаңыз да жаңа жол. Павлодар жаққа шықсаңыз да жаңа жол. Алматы мен Өскеменнің ортасы жаңа жол. Батыс Еуропа, Батыс Қытай толығымен жаңа жол. Атырау, Ақтау, Бейнеу бәрі жаңа жол. Ойлаңызшы, бұның бәрі 21 жылдары қай жаққа шықсаңыз да бәрі жолдардың жаңа жолдар болады. Ал бюджетке түсетін салмақты азайту үшін осы жаңа жолдардың 6,5 мың шақырымы ақылы болмақ. Одан түсетін жыл сайынғы табыс 30 миллиард теңгеге жетеді деп көзделуде. Бұл жолғы бағытымыз Астана Шучье. Еліміздегі алғашқы ақылы автожолдың ахуалын аңғармақпыз. Қолданысқа 5 жыл бұрын берілген тақтайдай тегіс жолда көлігіміз жүйтке жөнелді. Ақылы автобаннан түскен қаржы жолды күтім ұстауға, кем кетікті қалпына келтіруге кетеді. Астанаға бет алған мына жүргізуші бірнеше мәрте жүк тиеп осы жолмен өткен екен. Содан бері жан ділді, жолдың сапасына да бағасына да дән риза. Қазақстанда жолдың бәрі осындай болса, ақшасы қымбат емес. Жалпы жолдың тегіс болғаны жақсы ғой бізге. Машинамызға да өзімізге де. Ақылы болса ақылы болсын, бірақ жол тегіс болса жақсы. Жасыратыны жоқ, жаңа жолдың игілігін жүргізушілер көруде. Оған осы сапар барысында көз жеткіздік. Дей тұрғанмен арасында көптеген түсініспеушіліктер де бар арас. Даудың көбі төлем қабылдайтын пост терминалдарға қатысты. Өткен кезде посттан баға әртүрлі ойнап тұрады. Бірде 700 теңге болып тұрады, бірде 400 теңге болып тұрады, бірде 200 теңге болып тұрады. Пост терминал операторларының айтуынша қателік көбіне қарапайым төлем қағидасын орындамаған жүргізушілердің өздерінен. Көбінесе болатын жағдайымыз бұл пост терминалға келген кезде ара қашықтықты сақтамайды. Сосын ауа райына байланысты номерлері кір болады. Бізде регламент бойынша машиналарымыз 500 метрден асып кетсе, онда шлагбаумды ашып жібереміз. Бірақ келесі жолы екінші рет келген кезде ол баға оған қосылады. Бұл елорданың іргесіндегі Жібек жолына қарасты 4-ші ықшамаудан 300-ге жуық түтіні бар ауыл тұрғындары тұтқында қалып қойғандай күй кешуде. Бір қызығы ауылға кірер жол болғанымен шығар жол салынбаған. Негізінде біздер бұл жерді барса келмес деп атаймыз өзіміз. Келет жол бар, мына кірет, бірақ кейін қарай шығу, ана жақтан айналып тұрып, мына Қарағанды трассасыменен барып тұрып, ар жағынан 10 километр жалтыр көл дейтін бір ауыл бар, содан айналып кейін қарай кетеді.
Жаяу жүргіншілер келесі бетке өтіп автобусға міну үшін осылай қауіпті жолдағы темірді аттап өтуге мәжбүр. Ашулы жұрттың айтуынша, жолды дұрыс жоспарламаған атқамінерлердің шалағайлығы мұнымен бітпейді. Жабамыз деген кезде бәрі топырлап келеді. Ертең қатырамыз, мына жерге жол салып береміз. Өтейін деп отырмын, өтейін деп отырмын дейді. Бірақ сөйтіп жүргенде 2-3 жыл болды. Менің ойымша негізі біздің биліктегілерге қаржы жетпей жатқан жоқ, негізі ниет жетпей жатыр. Ниет болса, осыны баяғыда жөндеп қоятын еді. Негізі мына жол жабар кезде осы жолдан шығатын жолды ойлау керек еді ғой. Бөгделер бір нәрсе саларда жоспарлап келісіп пішіп жасайды. Бізде болары болып бойы сіңгесін ойланып жатады. Өкініштісі осы. Алайда комитет төрағасының орынбасары Жібек жолы ауылы тұрғындарының базынасын бір жақты етемін деп уәде етті. Уәде Құдай сөзі. Ақыл жолды салып қойып, халықтың өкпесіне қалу болмайды. Халық бар, депутаттар бар, жолшылар бар, құрылысшылар бар, проектер бәрімді бірігіп барып, сөйті ақылдасып, бірге шешім қабылдап, бір жаңа шығарымыз керек. Хош, бізде жолға бөлінген қаржыны қолды қылатындар көп. Ақша жетпегесін сәйкесінше сапасы да жоғалады. Саптаяққа ас құйып, сабына қарауыл қойып қараса, жұмсалған дүние жұртқа жария болса ғана жолдың жайы оңалады. Еркін Сиязұлы, Еркінжан Керімжан, мәселе. Төре тұрып төр берген, қожа тұрып қол берген қазақ елі. Бүгінгі тікелей эфир осымен тәмам. Келесі сенбіде дәл осы уақытта, дәл осы жерде қайта жолыққанша. Мәселенің желідегі парақшаларына хат-хабар жолдасаңыздар болады. Қаперіңізде болсын, мәселе мақұлмен емес, ақылмен шешіледі.